Тікелей эфирде жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпала Субайқызы, армысыздар. Қарағанды облысында шағын автобус жүк көлігімен соқтығысып, 8 адам қаза тапты, тағы 9 адам ауруханаға жеткізілді. Жан түршігерлік қайғылы оқиға өткен түні Шет ауданы Алматы-Екатеринбург тасжолында болған. Жолаушылар көлігінде 17 адам отырыпты. Бұл жайында Қарағанды облыстық полиция департаменті хабарлады. Алдын ала болжам бойынша Mercedes Sprinter көлігінің жүргізушісі ұйықтап кеткен. Қазір тиісті сараптама жасалып, жол көлік оқиғасы тексеріліп жатыр. Ұлттық музей басшылығына қатысты қылмыстық істі тергеп тексеру жалғасып жатыр. Нұр-Сұлтан қаласының сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметінің мәлімдеуінше, мәдениет ошағы 2017-2018 жылдары жалпы ұлттық тізбеге енген нысандардың 3D моделін құру жобасына бөлінген қаржыны ысырап қылған. Қазір ұлттық музей басшылығы мен басқа да тұлғаларға қатысты аса ірі көлемде бюджет қаржысын жымқыру дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Ұлттық музей мердігер ұйымдарға аталған жоба аясында атқарған жұмыстар үшін 1,3 миллиард теңге төлеген. Алайда жүргізілген сараптамалық зерттеудің нақты құны 83,4 миллион теңгені құраған анықталды. Яғни жоба құны 1,2 миллиард теңгеге негізсіз ұлғайтылып, мемлекетке аса ірі мөлшерде залал келтірілген. Елімізде өткен тәулікте 1470 адам коронавирус жұқтырған анықталды. Өңірлер бойынша Алматы қаласында індет өршіп тұр, шаһарда 494 жаңа дерек тіркелді. Елордада 423 адам індетке шалдыққан, Шымкент қаласы мен Алматы облысында да коронавирус жұқтырғандар саны 100-ден асады. Ал ел бойынша 532 адам індеттен жазылып шыққан, әзірге еліміздің барлық өңірі жасыл аймақта тұр. Кейінгі 10 жылда Африкада жануарлардан адамға жұғатын ауру саны 63%-ке артқан. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы осылай деп дабыл қақты. Мамандар бұған урбанизация қарқыны себеп дейді. Салдарынан жануарлардың тіршілік ету мекені азайған. Құрлықта халық санының көбеюіне байланысты ет, жұмыртқа мен сүтке деген сұраныс та артып барады. Кейінгі 20 жылда Африкада қоғамдық денсаулық сақтау саласында 1843 рет төтенше жағдай тіркеліпті. Соның 30%-ы жануарлардан жұққан ауру болған екен. Израиль әуе күштері Газа секторындағы Хамас ұйымының нысандарын бомбалады. Бұл туралы Рейтер ақпарат агенттігі хабарлады. Мәліметке қарағанда әскери ұшақтар Хамастың зымырандар жасап шығаратын зауытынан соққы жасаған. Жапа шеккендер туралы ақпар жоқ. Бұл операция ұйымның әрекетіне қарымта жауап ретінде жүзеге асырылған болуы мүмкін. Бұған дейін Израильдің оңтүстігі зымыранмен атқыланған еді. Мексиканың солтүстігінде әскери ұшақ құлап 14 адам қаза тапты. Оқиға елдің Синалау штатында болды. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша әуе көлігі өңірдегі есірткімен айналысатын қылмыстық топ басшысының бірін ұстауға аттанған. Бірақ оның қандай жағдайда апатқа ұшырағаны беймәлім. Оқиғаға қатысты тергеу жүріп жатыр. Вашингтон Эр-Рияд пен қарым-қатынасты қайта қалпына келтіруге ниетті. Бұл туралы ақш президенті Джо Байден Сауд Арабиясына жасаған сапарында мәлімдеді. Екі ел арасында қатынас журналист Жамал Хашогидің өлімінен кейін суып кеткен еді. Бірақ кездесуде тараптар түрлі мәселені талқылап 18 құжатқа қол қойды. Талқыланған түйткілдердің ішінде энергетикалық қауіпсіздікті қамтамасыз ету, Иранның ядролық бағдарламасы, Йемендегі ахуал және тағы да басқа мәселелер бар. Джо Байден сайлау алды науқаны барысында Хашогидің өліміне қатысты Сауд Арабиясын оқшаулап қысым көрсетуге уәде берген еді. Испанияның оңтүстігіндегі Малага провинциясында орман өртеніп, 2000-нан аса адам эвакуацияланды. Сьерра де Михас тауындағы жалын жақын маңдағы елді мекендерге тез жеткен. Өрттің шығуына аптап ыстық себеп. Биліктің айтуынша өңірде аномальды ауа райы бір аптадан асқан. Қазір тілсіз жаумен жүздеген өрт сөндіруші күресіп, ұшақтар тартылып жатыр. Жапа шеккендер туралы ақпар жоқ. Соңғы мәліметке қарағанда Пиреней түбегінде 10-нан астам жерде орман отқа оранған. Өрттен қашқанда тек мысығы мен итімді алып үлгердім. Үйім жанып кетті ме деп қатты алаңдап тұрмын. Соңғы рет жалын біз тұрған мекенге жақындағанда 5 тікұшақ келіп тез сөндірген еді. Енді ол жерде не болып жатқан білмеймін.
Ұлыбританияда қауіптіліктің ең жоғары қызыл деңгейі жарияланды. Оған аптап ыстық себеп. Мамандардың болжамынша келесі аптаның басында корольдікте ауа температурасы 40 градусқа дейін көтерілуі мүмкін. Салдарынан темір жол вокзалдарының жүктемесі артады. Өйткені аптап ыстық кезінде қаладан ауылдық жерге немесе су жағасына ағылатындар көбейеді. Қазір Еуропаның өзге елдерінде де күн шыжып тұр. Португалия, Испания, Хорватия мен Францияда орман өрті жиілей түскен. Аргентина мен Чили шекарасында қарлы боран соғып, 3000-ға жуық жүк көлігі тұрып қалған. Аймақта өткен аптаның соңында күн күрт суытқан. Жапалақтап жауған қардан жүргізушілер таудағы асудан 5 күннен бері өте алмай тұр. Мамандардың мәлімдеуінше сынап бағанасы минус 11 градусқа дейін төмендеген. Мен Уругвайданмын. Бұл жерге өткен жексенбі күні келген едік. Содан бері жол жабылып жүре алмай тұрмыз. Басында қиын болды. Қазір біраз суыққа етіміз үйреніп қалды. Өзге де ақпараттар жөнінде Шығыс Қазақстан облысында Үндістанмен бірлескен жаңа титан өнеркәсібі қолға алынады. Жобаға инвестиция тарту жолдары қарастырылып жатыр. Бұл жайында индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі Марат Қарабаев мәлімдеді. Ведомство өкілі Ташкентте Шанхай ынтымақтастығы ұйымына мүше елдердің өнеркәсіп жөніндегі отырысына қатысып, үндістандық әріптестермен келіссөз жүргізді. Шетелдік серіктестер қазақстандық технологияға қызығушылық танытып отыр. Шикізатты Үндістаннан жеткізіп, Өскеменде өңдеу көзделген. Қазақстан Шанхай ынтымақтастығы ұйымы аясында барлық тараппен өнеркәсіп саласын дамытуға ниетті. Ресеймен 60, ал Өзбекстаннан 15 жоба бар. Үндістанмен тағы бір ферроқорытпа, Пәкістанмен жүн өңдеу ісі қолға алынуы мүмкін. Қазақстанның осы Шанхай ынтымақтастығы ұйымына кіретін елдермен мына тауар айналымы 50 миллиард ақш долларын құрайды. Бұл ретте бір қуантатын жағдай, бұл 2021 жылының қорытындысы, ал 2020 жылының қорытындысы 40 миллиард болған. Яғни бір жылдың ішінде өсім өте қарқынды 10 миллиард ақш долларын құрап отыр. Бізде қалыптасқан өнеркәсіп мәдениет бұл ең алдымен Ресей Федерациясымен, одан соң қазір қарқынды дамып келе жатқан осы Өзбекстан елімен, Пакистан мен Үндістан, мына біз үшін жаңа нарық. Түркістан облысында темір бетон өнімдер шығаратын зауыт іске қосылды. Жалпы кәсіпорын ашу елімізде қаншалықты тиімді? Себебі мұндай зауыттарға бәсекелес өндіріс орындары аз емес. Өңірде құрылыс қарқынында бұрынғыдай емес. Зауыт құрылысы 2 жыл бұрын аяқталса да пандемия кесірінен іске қосу мүмкін болмапты. Өндірісте қазір бар болғаны 16 жұмысшы еңбек етеді. Біз егер екісімен де жұмыс істейтін болсақ, 1800-2000 куб бір сутықтен шығар аламыз. Бұл түркі қалқының рухани орталығы отқаннан кейін бұның өзуі бұл Түркістан қаласының енді басталып атыр. Бұл зауыт индустриалды аймақта бой көтерді, ал шаһарда құрылыс қарқыны соңғы 2 жылмен салыстырғанда біршама төмен. Сондықтан үлкен көлемде бетон шығарудың қажеттілігі бар ма деген заңды сауал туындайды. Ал облыс орталығында мұндай кәсіпорын көп. Облысымызда 58 жоба бар. Оның 42-сі жүзеге асырылған жоба болып табылады. 9 индустриалды аймақ бар. Жалпы индустриялық аймақтарға инвесторлардың қызығушылығы бәсең. Бастапқыда жобаланған зауыттардың орнына шағын кәсіпорындар салынуы осыған дәлел. Сарапшылар аймақтың әлеуеті жоғары десе де, өндіріс ошақтарының тиімділігі 50%-ке де жетпей отыр. Талғат Исламов, Рауль Габитов, Қуаныш Әбуов, Түркістан облысы, хабар 24. Тобыл өңіріндегі Амангелді ауданында күніне 2 тоннаға жуық қымыз дайындалады. Мысалы, Құмкешу ауылында әр 5-ші үй бие байлайды. Жергілікті халық ұлттық сусынды баптаудың бірнеше әдісін меңгеріп алған. Ел аузындағы бал қымыздың дәмін әріптесім Данияр Сұлтанұлы да татып көрді. Мырзекеевтер жанұясы ширек ғасыр бойы қымыз дайындайды. Негізгі күн көріс кәсібі де осы. Қорадағы 400-дей жылқының 70-і бие, отанасы алтын, таңның атысы, күннің батысымен 100 литр жылқы сүтін сауат. Биелердің өзінің сапасына қарай ғой. Кейбір биеден 1 литр шығады, кейбір биеден 1/2 литр шығады. Күніне 3 сағаттан, кейде 2,5 сағаттан 4 рет сауамыз. Майда қымыздар қою болады. Майдың қымызы дейді ғой, май айының қымызы. Сол кезде қымыздар әдемі болады. Сосын күзгі қымыздар әдемі болады. Енді жазында қымыз әдемі болады, бірақ ана сияқты қою болмайды. Мың түрлі дертке ем Құмкешу қымызы қоспасыз әрі бұрынғы тәсілмен дайындалады.
Бие сүті қайыңнан жасалған күбіде пісілуі қажет. Егер темір не пластик ыдыста пісірілсе, онда оның құрамдағы пайдалы заттар дәрумендер жойылады. Дәмі де өзгеруі мүмкін. Ол да енді адамның дайындауына күтуіне байланысты. Қымызды дұрыстап күту керек, оны баптау керек. Тоғыл местау ұстаймыз сол. Сосын бұл көбі, не, көбіне қымыз көп пісуді керек етеді. Неғұрлым көбірек піссең, таңертеңгілік әсіресе. Кешке де пісеміз енді. Неғұрлым тұщы болады. Ұлттық сусын өндірісін ауылдағы әр 5-ші кәсіпкерлер алдырған. Осы жердің қымызын облыс орталығымен қатар Елорда, Ақтөбе, Жезқазғаннан іздеп келетіндер де бар. Бес сауатқан азаматтар мысалы 100-150 мыңнан жаңа ақшасын төлеп отыр. Мысалы айдауға кететін адамға 100 мың төлейді. Сауатын адамға 150 мың теңге, мысалы екі адамды жұмыспен қамтып отыр. 250 мың теңге зарплатын береді. Ал қымыздың бағасы 600-800 ортасында. Құмы Африканың ғажап шөлдерінен, араб әмірліктерінің қызыл құмынан кем түспейтін ауыл бойында былтыр қымызхана ашылған. Жол жөнекей өткен кісілер киіз үйде жергілікті қымыздан шөл қандыра алады. Құмбышудың балдай қымызына ештеңе жетпейді. Арнайы кеп осы жердің қымызын ішіп, өзімізбен бірге бірнеше литр қымыз алып кетеміз. Құмына аунап, балалармен серігіп, өзіміз бой жазып, осы тамаша жерге әдейі келеміз жылда. Қазір Құмкешуде 2000-нен аса жылқы бар. Енді тұрғындар қымыздың өндіріс аясын кеңейтіп, цех ашуды көздейді. Бизнес жоспар ойдағыда жүзеге асырылса, онда Құмкешу қымызы жыл 12 ай қолжетімді болмақ. Данияр Сұлтанұлы, Ремек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24. Ертіс өңірінің тұрғындары музейге жеткілікті жәдігер қорын жинақтады. Экспонаттарды Павлодардағы география үйінің белсенділері алыс жақын шетелден әкелген. Саяхатшылар кейінгі 9 жыл бойы жинаған заттарын реттеп көпшілік назарына ұсынды. Қор негізінде қоғамдық этнография музейі ашылды. Қоғамдық этнографиялық музейдің ашылуына алғаш рет келгендердің қатарында ауыл балалары бар. Олар Павлодар ауданынан арнайы келіп, жәдігерлермен танысты. Такие вот большие головные уборы одевают и у нас на юге. Все, что здесь собрано, оно по крупицам собрано. Музей жәдігерлерін жинауға көп адам атсалысты. Бізде қарап отырмадық. Павлодар ауданы Ефремов қалында тұрған түрлі ұлт өкілдерінің тұрмыстық заттарын табыстадық. Киім кешек, еңбек құралдары жетерлік. Бұның бәрі туған өлкеміздің тарихын зерттеуге қосқан үлес деп білеміз. Орыстардан да, қазақтардан да, басқа Индиядан да келгендердің де экспонаттары да бар. Біздің ата-бабаларымыздың жасағандары да бар. Және қазіргі ежелгіден болған адамдардың да жасалғандары, ыдыстары мен бейнелері де бар. Соңғы 9 жылда жергілікті география қоғамының қорында жүздеген жәдігер топтастырылды. Олардың ішінде Қазақстан халықтарынан бөлек тіпті экзотикалық елдерге тиесілі экспонаттар баршылы. Ал бұл көне құранды музейге павлодарлық отбасы тарту етті. Қасиетті кітап 19-шы ғасырға тиесілі. Сначала собирали. А потом искали помещение, не наоборот. Алдымен коллекциялар жиналды. Кейін біз музейге ғимарат іздедік. Рухани ордадағы әр жәдігердің терең тарихы бар. Басым бөлігі қазақ халқына тиесілі. Елімізде тұратын көптеген ұлттың тұрмысынан, мәдениетінен сыр шертетін экспонаттар бар. Болашақта музей рухани мәдени ағартушылық орталыққа айналады. Тарихи жәдігерлерді жинау ісіне қарапайым тұрғындар мен өлке тарихына бейжай қарамайтын азаматтар атсалысты. Бұл игі шараға этнограф ғалымдар да оң бағасын берді. Этнографиялық музейдің экспозициясының бір ерекшелігі жаңадан экспонаттар болсын. Немесе мына Павлодар облысы бойынша енді ауылдық аймақтық жерлерді аралап жүріп жинаған этнографиялық материалдардың енді нәтижелері көрсетілген. Сол себепті бұл осымен де ерекше бүгінгі таңдағы өзіміздің өңірімізде сақталып қалған бұл экспонаттардың көрсетілімі. Қазіргі уақытта қорда 200-ден астам жәдігер бар. Қоғамдық этнографиялық музей мұрасымен кез келген тұрғын таныса алады. Сондай-ақ 5000 кітап жинақталған қоғамдық кітапхана ашылған. Оның да есігі кез келген адамға ашық. Ақмарал Есімханова және Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Келесі сағаттарда қайта жүздескенше.